Үш бала істейтін жұмысты қазір бір ақ адам істеп жатыр ғой, осы Оксипроп пистолеттің арқасында. Қайырлы күн, достар! Осы Оксипроп компаниясымен жұмыс істеп жатқанымызға, міне, 2 жылдың жүзі болды. Мына основном біз натяжной потолокқа қолданамыз осыны, споттардың установкасіне, магнитный трек, парящий, алюминиевый, теневой профильдерді осымен атып жүрміз. Осы кезде 2 күн жасайтын монтажды қазір осы Оксипроптың пистолетінің арқасында жарты күнде, 1,5 күн эконом жасап жатырмыз уақыт жағынан. Осыған дейін біз жаңағы перфоратормен тесесің, одан чаң болады, стенаны бұлғайсың, красканы жуу керек болады. Ал мына пистолеттің арқасында атасың, ешқандай чаң да болмайды, кір де болмайды и жұмысың тез болады. Біздің Европотолок компаниясы, біздің бригадада бір 50дей адам бар, тек осыны пайдаланамыз. Одан кейін бізде жаңағы бізбен қосымша жұмыс істейтін электрик жігіттер бар, ол электрик жігіттер де осыны пайдаланады. Нан тауып жатырмыз ғой, бір ауызбен айтқан кезде, осы пистолеттің арқасында.